Тұрмыстық қатты қалдықтан отын өндірілмек. Қажетсіз дегеннің өзінен тұтынатын тауар жасап шығаруға әбден болады. Сізде, мына бізде білеміз, әлем елдерінде бұл жүйенің әріден барын. Енді соны өзімізде дамыту керек. Бүгін үкімет мүшелері тұрмыстық қалдықтарды басқару бағдарламасының жобасын мақұлдады. Қатты қалдықты қайта өңдеудің болашағын Бибігүл Ғаділбекқызы білді. Мынау сізбен біз дүкенге кіргенде көтеріп жүретін кәдімгі қол жәшік. Пластик бұйымды бұл зауыт 2,5 минутта жасап шығарады. Уақытты емес ау мәселе, бізге оның нендей шикізаттан дайындалғаны шын қызық. Бөтелке, қорап, ыдыс, бастысы пластикалық материалдан жасалса болғаны қайта өңделеді. Қалдық бізді де кәдеге аспақ. 20-ші жылға қарай тұрмыстық қалдықтардың 90% қайта өңделсе, 35-ші жылғы жоспар оны 100% қамту. Бағдарламадағы басты міндет осы. Это должно быть вертикальный интеграция. Интеграцияланған жүйемен жұмыс істеу керек. Егер контейнер бөлек, қалдық шығаратын техника бір бөлек алынса, зауыт өз алдына салынса, тариф өз бетінше реттелсе, онда бұл істе береке болмайды. Ең әуелі нормативтік құқықтық базаның өзі осы салалық интеграцияланған жүйеге бағынуы керек. Жұмыс сонда ғана жүреді, нәтиже болады. Қысқасы, басқаруда бір ізділіктің болуы шарт, сосын саланы реттейтін құқықтық негіз қалыптастыру керек деді премьер. 2 жыл бойы мамандар сүзгісіне өткен құжат 127 миллиард теңгені қажет қылады. Ескі қоқыс полигондар жаңартылады, қайта өңдеу зауыттары қаланады. Бағдарламаның айрықша жаңалығы кейбір тауар өндірушілердің жауапкершілігіне қатысты. Өндіру өз алдына, қалдықты да кәдеге асыра білуі керек. Оны роп дейді, расширен ответственность производитель. Ол Германияда басталған мәселе 91-де. Сондықтан ол өте сонда өте жақсы модель. Сондықтан осы Қазақстанда да ол сол моделін енгізуге соған тырысамыз. Енді қалдықтарды шығаратын компания және заводтың өзі және полигондардың ол бір қолда болу керек. Сондықтан егер бір сонда үлкен қалаларға инвестор келсе, сол комплексный басқару деген системаны соның бәрін үшеуінде өз бір қолында болады. Қайта өңделмейді деген қалдықтың өзін отын өндірісіне қолдануға болады. Қатты қалдықтың бұл түрі цемент зауыттары мен жылу электр орталықтарына жіберіледі. Тұрмыстық қалдықты басқару бағдарламасы бойынша био қалдықтарды да қолданысқа жаратуға болады. Басқару өз алдына әуелі әрбіріміз қалдықтарды дұрыстап сұрыптап шығаруды үйренуіміз қажет. Тағам бір бөлек, пластик бұйымдар бір бөлек, ал мынауыңыз енді жеке жиналу керек. Бізде тек осы шамдарды ғана жинайтын арнайы жәшік бар. Зиянды қалдық өйткені. Ал қалғанын қарап жатпай-ақ лақтыра саламыз. Арнайы контейнерлердің жоқтығы. Бағдарлама іске асса, бұл олқылық жойылады. Өркениетті елдегідей қоқыс тастаудың мәдениетін игереміз. Қатты қалдықтан жаңа бұйым жасауды үйренеміз. Бибігүл Ғаділбекқызы, Дидар Елеу, Қазақстан ұлттық арнасы.